Тараз жастарда жахандану заманында бірлесіп қимылдап арқылы ғана іргерлеуге болатынын айтады. Ал нарық заңға әрекет жасайтын аумағың неғұрлым кең болса, соғұрлым пайдаң мол болатынын көрсетті. Адами капиталдың еркін қимылдауына мүмкіндік ашылған жастар өздеріне ашылған жол деп біледі. Ал ауыл шаруашылығы саласы өркендеп дамыған Жамбыл облысының тұрғындары енді кәсіпкерлік нысан Ресей жерінде ашылған тасы бар. Ал мен өзім жас азаматпын, келешекте жеке кәсіпкерлікпен айналысып, мысалы жылыжай ашып жатқан жағдайда мен оны осында ашпай ақ Ресейде ашып өнімді сонда өндірсек, ол үлкен мүмкіндік болады. Бұл біздің жастарға зор мүмкіндік береді. Оның ішінде мен айтар едім, біздің білім алып одан ары қарай кәсіби деңгейіміз одан ары жоғарылатуға зор мүмкіндік береді. Ол қалай, мысалы біз Белоруссияға, мысалы Россияға барып жұмыс істеуімізге болады.